Құрметті Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары, бүгінгі таңда Алматы қаласы аумағында жаяу жүргіншілер жол бөлігін рұқсат етілмеген жерлерден кесіп өту фактілері жиі орын алып тұр. Соның салдарынан жаяу жүргіншілер қатысуымен орын алатын жол көлік оқиғалары көбеюде. Осы орайда сіздерден жол бөліктерін көшелерді арнайы рұқсат етілген жерлерден ғана өтулеріңізді сұраймыз. Әсіресе түнгі уақыттарда абай болуға, өз өмірлеріңізбен қоршаған орта қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жол жүру ережелерін қатаң сақтауға шақырамыз.